Қаңтардың 18-і мен 26-сы аралығында Тайланд астанасы Бангкок қаласында 22 жасқа дейінгі боксшылардың Азия біріншілігі өткен болатын. Осынау байрақты бәсекеде 5 алтын, 3 күміс, 12 қола медаль иеленген Қазақстан құрамасы жалпы командалық есепте өзбектерді алға жіберіп, екінші орыннан көрінді. Байрақты бәсекеде бағжанған жеңімпаздар мен жүлдегерлерді Шымкент әуежайынан бір топ жанкүйерлер құшақ жая қарсы алды. Тақырыпта тілшіміз сабақтасын. Тайланд төрінде керілген шаршалаңда қыз жігіттеріміз намысты қолдан бермеуге барынша тырысты. Біреуінің бағы жанды, енді біреуіне сәл ғана сәттілік жетіспеді. Оңтүстік оғландарының арасына оқ бойы озық шыққан Махмуд Сабырхан алтыннан алқа тақса 67 кг салмақта сынға түскен Серік Абзалов күмісті қанағат тұтты. Ал 75 кг салмақта ойын өрнегін көрсеткен бұрымдаруымыз Дана Дидай қола медальді місе тұтты. Азия чемпионаты жаңағы 19 жастан 22 жас аралығында Аллаға шүкір мені Махмуд қанша жылдан бері осы ересектер өткеннен чемпион бола алмай жүргенмін, Аллаға шүкір. Бүгін мен үлкен ересектер өткелі үлкен бір додалардың топ жарып отыр. Соған өте қуаныштымыз. Тайландта тамаша ойын өрнегін көрсеткен Махмуд Сабырхан жергілікті спортшы Саравут Сунхендпен қолғап түйістірді. Жекпе-жек тартысты өтті. Төрешілер шешімі 2-2 бүрінді. Нәтижесінде басым дауыспен қазақстандық боксшы жеңімпаз атанды. Бұған дейін де Махмуд ересектер арасында 2022 жылғы Азия чемпионатында күміс жүлде алған еді. Оның шеберлігіне тәтті болған шетелдік басылымдар оған Қазақ Ломаченкосы деген баға берген болатын. Алдымызда осы Азия чемпионаты өтті 22 жасқа дейін. Аллаға шүкір, Азия чемпионаты атандық. Тайланд қаласының елінде Бангкок қаласында 4 кездесу өткіздім. Бірінші күн өзбек боксшысы, одан кейін малайзиялық, одан кейін филиппин боксшы, финал кездесу Тайланд боксшымен кездестім. Ақтығында. Аллаға шүкір бәрін жеңіп, мен Азия чемпионы атандым. Осы жақында өткен 22 жасқа дейінгі өткен Азия чемпионатында күміс жүлде орын алдым. Осы бізге осы жарыста күміс жүлде бұйырды. Алла қаласа алдағы жарыстарда осы күмісті алтынға айналдыруға тырысамыз. Сол үшін ерінбей еңбек етеміз, аянбай тер төгеміз. Аллаға шүкір. Осы жеңіске жеткенім ең алдымен әуелі Алла, одан кейін өзімнің жеке бапкерім Ходжиев Құрбан ағайының арқасында. Айта кетейік, жеңімпаздарды қарсы алуға жанкүйерлер көп жиналды. Жас ақындар арнау айтып, әншілер жырдан шашу шашты. Көк байрағымызды биіктен желбіретіп, ел абыройын асқақтатқан ұл-қыздарымызға қандай құрмет көрсетсек те жарасады. Жасурек Жұматай, Талғат Елеубеков, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.